Алматы алдағы 5 жылда адам танымастай өзгеруі мүмкін. Башлыққа келген Бауыржан Байбек тез арада жұмыс тобын құрып, қаланы дамытудың бағдарламасын дайындауды тапсырған. 90 отырыс ұйымдастырып ұзақ толғанған Алматы 2020 жобасында қала тұрғындарының қалауы барынша ескерілді. 400 мыңнан астам адам талқылауға қатысып, пікірлері ескерілді деген Алматының даму бағдарламасы қала келбетін тұтастай өзгертеді деген сенімді пікірді әкім Бауыржан Байбек айтты. Алматының дамуын қоғам талқысына салған жоба жетекшілері бас аяғы бір айдың көлемінде бағдарламаны әзірлепті. Әзірге бағдарлама тек құрғақ цифрлардан тұрады. Қорыта алғанда келіп түскен 900-ден астам ұсыныс қаралып, ескерілді. Сонымен қатар, арнайы ашылған электронды пошта арқылы 478 ұсыныс қабылданды. Алматылықтар әуелі экологиялық жағдаймен қаладағы қауіпсіздікті жақсартуды сұрап, әсіресе қоғамдық көліктердің қызметі, заңсыз автотұрақтар, қылмысты азайту сынды талаптарды қала халқын қатты мазалайды екен. Бағдарламаны талқылаған қорытынды жиында сын пікірлер де айтылды. Здесь написано по противодействию коррупции только управление внутренней политики. Я думаю, этого мало, чтобы одно управление занималось такой проблемой, как коррупция. Бұл бағдарлама бойынша алдағы уақытта қаланың даму жоспары әзірленбек. Ал келер жылы Алматы қаласының 1000 жылдығы ЮНЕСКО көлемінде тойланады деген қуанышты хабарда жиын соңында ресми хабарланды. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро 31-арна, Алматы.